жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Ақтөбеде 200 пәтерлі екі қабатты үй ыстық сусыз қалды. Себебі тұрғын үйлерге жылу мен ыстық су беретін автономды қазандықтан ақау шыққан. Енді оны жөндеуге қыруар қаржы қажет. Сенімгерлік басқаруға алған компания бас тартып отыр. Ал тұрғындар алдағы қыста жылусыз қаламыз ба деп қорқады. Мәселенің мән-жайын тілшілеріміз анықтап көрді. Холодная вода. Бұл 200 пәтерлі екі үй 5 жыл бұрын пайдалануға берілген. Сол кезде құрылған кондоминиум екі үйді жылумен қамтитын автономды қазандықты өз иелігіне алады, алайда дұрыс игере алмайды. Сосын үйді салған құрылыс компаниясына қарасты кәсіпкерге сенімгерлік басқаруға береді. Содан бері 3 жыл өтті. Енді бұл компания тұрғындар қызмет ақысын толық төлемейді, қарызы көп дегенді айтып жұмысты жалғастырудан бас тартып отыр. Қазір қазандық электр желісінен ажыратылған, үйлерде ыстық су жоқ. Бізге ыстық су керек, бірінші, екінші атап ені қыста жылусыз қалмайық дейміз. Қыс болса міне жақындап қалды, бір-екі ай қалды ғой. Тұрғындар бүгінгі күнге дейін қазандыққа ешқандай күтім жасалмағанын айтады. Оны жөндеп ретке келтіру үшін шамамен 30 миллион теңгеден астам қаржы қажет екен. Ал бұған дейін қызмет еткен компания басшысы жұмысты ары қарай жалғастыруға мүмкіндік жоқ дейді. Үш жыл өтті. Былтырғы таңда әкімет бір рет бізден просьба сұрады. Тағы бір қыстан шығарып беріңіз деді. Енді биылғы таңға шейін өздеріңіз қарасыздар, 2 миллион 400 мың халықтың бережағы бар. Біріншіден, екіншіден халық тұрғындардың өздері доғарға отырмайды. Өйткені біздің компания убыткте отырмыз бүгінгі таңға. Билік өкілдері болса, мәселені екі үй тұрғындарынан құралған пәтер иелері бірлестігі шешуі керек дейді. Себебі заң жүзінде қазандық сол ұйымның балансында тұр. Енді қазіргі таңда осы үйде жаңағы мүлікті меншік иелері бірлестігі құрылуына байланысты олар жаңағы жылыту қазандығына энергия желісін қосу үшін қайта келісімшартқа отыруға қажет. Тұрғындарға айтылды да, сонымен қатар жаңағы қазандықтың апатты жағдайға әкелген жағдай болса, олар сот арқылы ол компанияны сот жүктейді. Олар қайтадан жаңағы жөндеу жұмыстарын жүргізсін, қазандықты ауыстырылсын деген сияқты. Қазір екі үйге ыстық су мен жылу беретін қазандыққа қаладағы ірі коммуналдық кәсіпорын уақытша техникалық қызмет көрсетіп отыр. Мамандары мәселе толық шешілгенге дейін осында болады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айбек Даутов, Ақтөбе, хабар 24. Қызылорда облысындағы жас кәсіпкерлер құрылыс материалдарын өндіруге бет бұра бастады. Осылайша жергілікті шикізатты пайдалана отырып құрылыс құнын арзандатуға ниетті. Бұл бастама әсіресе Қаратау етегіндегі Жаңақорған ауданында кеңінен қолға алынып отыр. Аудандағы кәсіпкерлік нысандардың 96%-ға дейін тоқтаусыз жұмыс істеуіне мемлекет тарапынан жасалған түрлі қолдаулардың да көмегі бар дейді мамандар. Тақырыпты өңірдегі әріптесім Нұрлан Жақыпбеков тарқатады. Өркен Апсаттар Қызылорда облысында алғаш болып полистирол бетон өнімін шығаруды қолға алды. Құрылыс материалының бұл түрі ғимараттың сыртқы ішкі қабырғаларын өруге арналған. Әрі сапасы мен бағасы тиімді дейді жас кәсіпкер. Өткен жылы өзі үй салмақ болған екен, алайда құрылысқа қажетті материалдардың бағасы арзан емес. Сондықтан өңір тұрғындары өзге аймақтардан қымбат сатып алмай, өз өндірісімізді жолға қойған жөн деп тауыпты. Жеке үй ауласындағы шағын цехта айына жеңіл бетонның 3000 данасы дайындалады. Өзіміз үй салмақшы болып не қылғанбыз ғой, Алматы облысынан таптық, ол бізге қымбат түскендіктен. Бағасы 900 теңге, бірақ келуін есептесеңіз, мысалы, не қылғым қымбат болып кетеді ол жақта. Өзімізге ашпақ болмағанымыз сол себеп. Ал Мейірбек Үсеніп мемлекеттен алған жеңіл пайызды несиеге шатыр жабындысын шығаратын цех ашқан. Шикізатты Қытайдан әкеліп дайын өнім жасайды. Бүгінде аталған құрылыс материалының 5 түрін дайындауда. Алдағы уақытта өңірде бұрын соңды болмаған өндірісті кеңейтіп 15 түрлі өнім шығаруды жоспарлап отыр. Бұл негізі біз жақта біздің осы өңірде жоқ болады. Бұл Шымкент, ары қарай Алматы. Су жақтан таратылады да магазиндерге. А магазин бағасынан, базар бағасынан 2000 теңге, 2500 теңге төмен халыққа тұтынылып жатыр. 2000-2500 теңгеден төмендетіп отса ол штуққа. Былайынан біреу 50-60 штук алады, әжептәуір экономдайды ол. Мына таудың қасында тұрғаннан бізде материалдар, сырьялар барлығы тегін арзан болғандықтан бізде осы материалдар мысалы өзімізде арзан болып шығады. Де осы 6 айлықтың өзінде 1,5 миллиард осы шағын кәсіпкерлікке кредит алып, өздерін қамтамасыз етіп, шағын несиелерін, кәсіптерін уже ашып жұмыс жасап жатыр. Кәсіпкерлердің қазір ынтасына қарай енді бет бұрыс бар қазір өндіріске, өңдеуге.
Жас кәсіпкерлер бұрынғыдай төрттілік бағу үшін ғана емес, нарық сұранысымен өңірден шығатын шикізатты пайдалану мүмкіндіктерінде бизнес жоспарларына негіз етіп ала бастаған. Бүгінде аудан бойынша 7000-нан астам кәсіпкерлік нысаны болса, соның 96% белсенді жұмыс істеп тұр. Жыл соңына дейін тағы 500 миллион теңгенің кәсіпкерлік жобасына мемлекет тарапынан қаржылай қолдау алу жоспарланып отыр, дейді мамандар. Нұрлан Жақыпбеков, Ахан Алиев, Қызылорда облысы, хабар 24. Жахан жаңалықтарынан бірек ақпар. Ақшта бірнеше айға созылған ереуілден кейін Голливуд сценарийшілерінің ірі студиялар мен келіссөзі нәтижесіз аяқталды. Америка жазушылар одағының мүшелері бірлестіктерден еңбек ақысын өсіріп, жасанды интеллектіні пайдалануды шектеуді талап етіп жатыр. Алайда студиялар сценарийшілердің көп талабын орындаудан бас тартып келеді. Желіде тарап жатқан ақпаратқа қарағанда, күзде жазушылардың ереуіліне актерлер мен режиссерлер қауымы да қосылуы мүмкін. Перуде Амазон өзенінде алтын өндіріп жатқан компаниялар аймақтағы аң-құстарға орасан зиян келтіруде. Зерттеу жұмыстарын жүргізген жергілікті ғалымдар осындай шешімге келді. Алтын іздеушілер көбіне сынықты пайдаланады екен. Осының салдарынан улы зат ауаға тарап табиғатты бүлдіріп жатырым. Кейбір ақпаратқа қарағанда өзенде 46 мыңнан аса адам заңсыз алтын өндірумен айналысады екен. Анттауынан бастау алатын бұл өзен минералға бай. Оның ішінде алтынның ұсақ түйіршіктері көп. Адамдар оларды сүзіп, тазалап алу үшін сынапты пайдаланады. Бұл әдіс өңірде алтын өндіруде кеңінен қолданылады. Алматыда вело жарыс өтіп жатыр. Оған 700-ге жуық әуесқой шабандоз қатысып бақ сынады. Бұқаралық спортты насихаттайтын шара осымен 8-ші мәрте ұйымдастырылды. Қазір әріптесім Қарлығаш Қайыпбекова вело жарыстан тікелей байланысқа шығып, спорттық шара жайында айтып береді. Қарлығаш, қайырлы күн. Жарысқа қатысушылардың көңіл күйі қалай? Күннің ыстығы кедергі келтіріп жатқан жоқ па? Армысыздар, астаналық әріптестер, қайырлы таң, марал. Бұл жарыс, веложарыс алматылықтар үшін дәстүрге айналған. Міне 10 жылға жуықтап қалды, тұрақты түрде өтіп тұрады. Тек пандемия кезінде 2 жыл өтпей қалған екен. Жаңа өзің айтып өткенде, биыл қатысушылар саны 700-ге жуықтаған. Олардың қатарында тек алматылықтар ғана емес, өзге облыстан арнайы келіп қатысып жатқандары бар. Сондай-ақ Қырғызстаннан да келіп қатысып жатқан әуесқой велошабандоздар бар, дейді ұйымдастырушылар. Жарыс таңғы сағат 6-да басталды. Оның себебі әрине түсінікті. Соңғы күндері біздің Алматыда ауа температурасы 30-35 градустан түспей тұр. Сондықтан ұйымдастырушылар шараны күн ысып кетпей, сағат 10-ға дейін аяқтауды жоспарлап отыр. Жаңа айтып өткенде, жарыс сағат 6-да басталды. Оған алғаш болып жарыс жолына 48 шақырым қашықтыққа бақтарын сынап көргісі келген қатысушылар шықты. Одан кейін іле-шала 35,5 шақырымда жүріп өтетін велосипедшілер шықты. Барлығы да мәрені сәтті бағындырды. Қазір мені ту сыртымда тұрған сахнада ұйымдастырушылар осы екі санаттағы қатысқан әуесқой спортшыларды марапаттады. Ал жарысты 14 шақырым қашықтықты құрайтын оған жасөспірімдер қатысады. Ол қашықтықта 14 шақырым 12 жастан 17 жасқа дейін. Ал жаңа 48 шақырым мен 35,5 шақырым ол 18 жастан 50 жастан жоғары болған болатын. Біз ұйымдастырушылардың бірін жазып алған едік. Қазір тыңдап көрейік сол кісінің сұхбатын. Қалқа Иса ұйымдастырушылардың бірі. Осы жарыстың ерекшелігі, бізде оның алдында 7 жыл қатарынан Розыбакиев көшесіндегі мега орталығының алдынан осы Әл-Фараби көшесінде болатын жол бағыты. Енді қазір Әл-Фараби, өзіңіз білесіз қой, жөндеу жұмыстары жүріп жатыр.
Бұлдудаға қатысқан қатысушылардың барлығы естелік медальмен марапатталды. Ал алғаш болып келген үш адам әйелдер арасында, ерлер арасында жаңағы 48 жарым шақырым қашықтықта жүріп өткен. Олар ақшалай сыйлықпен марапатталды. Сондай-ақ осындай бұқаралық спортты насихаттайтын шараны ұйымдастырушылар күзге қарай тағы да осындай веложарыс сондай-ақ өтеді деп жоспарлап отыр. Әзірге медиаға ақпарат осы. Марал. Ақпаратыңызға рахмет, Қарлығаш. Алматыда өтіп жатқан веложарыс жайында айтып берген әріптесім Қарлығаш Қайтбекова. Хабарымызды жалғастырамыз. Атыраулық оқушы қамыс сүртінен құтылудың жолын тапты. Жас өнертапқыш қамысты құрылыс материалы ретінде пайдаланып кәдеге жаратуды ұсынып отырым. Сол арқылы қамыс сүртінен келетін қауіпті азайтып, экология мәселесін реттеуге жол ашылады дейді. Жанел Шайдолла қамыс сүрті жиі болатын дамбалды округінде тұрады. Теңіз жағасындағы қамыс шансы алдымен осы елді мекен тұрғындары әбігерге түседі. Биыл 10 сыныпқа баратын жас өнертапқыш бұл мәселені зерттеп шешу жолын тапты. Бірнеше апта бұрын қамыс өрті болған болатын, оның әсерінен қоршаған ортаға адам денсаулығына зиян келуі мүмкін еді. Тіпті зиян келді десек те болады. Бұл жайт бірнеше рет қайталанып отыр. Және осы жайттың алдын алу үшін осылайша қамыстан шатыр жасауға болады. Яғни осылайша біз бұл проблеманы шеше аламыз. Бұл тек қана қоршаған ортаға емес, сонымен қатар су ресурсына да зиян келтіріп отыр. Мысалға осы бірнеше апта бұрын болған жайтта 167 рет 500 тоннадан астам су осы өртті сөндіруге кеткен болатын. Шетелде қамыс құрылыс материал ретінде көп қолданылады. Бұдан шатыр дайындауға болады. Тіпті қамыс араластырып құйылған бетондардан үйдің қабырғасында тұрғызып жатады. Оны экспорттап табыс көзін айналдыруға болады дейді оқушы. Осылайша қамыс өртінен құтылуға мүмкіндік туады. Жанелдің бұл бастамасы жетекшілеріне ұнаған. Енді өз жобасын жетілдіруді жоспарлайды. Құрылыс материалдарды өзіміз жасап, неге өзіміз қолданбасқа, немесе экспортқа шығармасқа деген сақты идея келді бізге. Жалпы ата-бабаларымыз осы уақытқа дейін қамысты үй жасауда қолданған, қамыстан үй жасаған, одан бөлек шит оқыған қамыстан, мал азығы ретінде қолданған деген сақты көптеген пайдалы жақтар бар қамыстың. Қамыстан жасалған бетондар, немесе плиталар өте тиімді болып саналады. Үйге термо тиімділік береді. Қыста жылы, жазда салқын деген сияқты. Атырау аумағында соңғы рет ірі қамыс өрті 10 күн бұрын тіркелді. Жанелдің жобасы терең зерттелсе, күрмеулі мәселен шешуге көмегі тиетіні сөзсіз. Асланбек Шығыра, Мантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Германияның Ройтлинген қаласында бұршақ жауып, көшелерді қар басты. Көшедегі қар мен мұзды тазалауға 250 жұмысшы жұмылдырылды. Кейбір жерлерде қардың қалыңдығы 30 сантиметрге жеткен. Құбылмалы ауарай елімізде де сақталады. Кейбір аймақтарда жел соғып, жауын жауық тимал. Жалпы Қазақстанның басым бөлігінде ыстық болады. Әзірге айтарымыз осы. Бастақтарақтар нақты сұлы болсын.